Титаникта өлгендердің әруағы кек алды. Танымал әзірбайжандық көріпкел Зираддин Рзаев жақында су түбіне батқан байлар мінген суасты қайығының апат болуына қатысты өзінің көріпкелдік болжамын жасады. Титан компаниясы қалтасы қалың байларды суасындағы әйгілі Титаник кемесіне жеткізіп, саяхат ұйымдастырып, әр адам басынан 115 миллион теңгеде ақша алып, 8 күндік саяхат жасайды. Алайда олардың соңғы жасаған саяхаты сәтсіз аяқталды. Туристер мінген суасты қайығы із-түзсіз жоқ болып кеткен. Ал көріпкел былай дейді. Өкінішке орай олардың барлығы қаза тапты. Бірақ біреуі өлім аузында жатыр. Бір адамды құтқаруға мүмкіндік бар. Алайда олар өте үлкен қателік жасады. Қанша адамның өлім тапқан жеріне барып, қызықтап, саяхат жасап көңіл көтерді. Титаникте қаза тапқан адамдардың әруағы олардан кек алды дейді танымал көріпкел Зираддин Рзаев. Оның үстіне 1912 жылы су астына батып кеткен Титаниктің батқан жері нағыз қарғыс атқан жер. Ал осы жағдайға қатысты мамандар тағы да бір қызықты жайттың бетін ашып берді. Аталған саяхатты ұйымдастыратын кәсіпкердің әйелі Титаникте кезінде қаза тапқан адамдардың ұрпағы болып шықты. Ocean Cafe атты су асты қайығының қожайыны Стоктон Раштың әйелі 1912 жылы су астына кеткен Титаникте қаза тапқан отбасының ұрпағы екені анықталды. Аса бай магнат Исадор Штраус пен әйелі Ида Титаникте қаза тапқан. Штраустар бірінші кластың жолаушылары болған. Кеме су астына батып бара жатқанда құтқаратын қайықтардағы өз орнынан атақты магнат бас тартқан көрінеді. Себебі кеменің ішінде әйел мен балалары әлі де көмек күтіп, өлім мен өмір арасында жанталасып жатқанын айтқан. Алайда оның әйелі Ида да өзінің 40 жыл отасқан жарынсыз қайыққа мініп аман қалудан бас тартқан екен. Кеме батқаннан кейін 2 апта өткен соң Штраустың денесін мамандар тапқан. Алайда оның әйелі Иданың денесін сол күйі ешкім таба алмады.